Бәріне сәлем. Бүгін біз қазақ тілінің 26-шы параграфын өтетін боламыз. Бірінші тапсырма бұл бізде QR, екінші тапсырмада бізде өлеңнен нақты мысалдар келтіре отырып, бұл біздегі QR-ға байланысты сұрақ қойылған, және де QR-ға байланысты қойылғанымен ол бұл жерде бізде сұрақ қойып тұр, бір сөзді сонда мағынасы деген секілді алып. Бірінші сұрақ: отанның жапырағы самалы семсері бол деу арқылы ақын не айтпақшы депті. Екінші сұрақ: отанды мен атамдай иемденем деуі нені білдіреді? Бірінші сұрақтың жауабы: ақын бұл сөз арқылы әрбір адам отан үшін пайдалы, қажет, қорғаушы болу керек деген ойды айтады, яғни елдің тірегі, елдің күші болуға үндейді. Екінші сұрақтың жауабы: бұл сөз туған жерін өз отбасындай көру, отанға иелік сезіммен қарау дегенді білдіреді, яғни әр адам елі үшін жауапты екенін сезіну керек. Үшінші тапсырма: мәтінді оқы, тыңдалым мәтінмен салыстырып талда деген. Бұл жерде біз оқылым мәтінін өздерің жазып аласыздар. Өзім оқылым мәтінін жазып берейін. Тыңдалым мәтінін өздерің жазып аласыздар. QR тұр, көріп тыңдап жазып аласыздар. Міне осыны отанды сүю мен отбасы тәрбиесінің байланысты көркем әдебиет стилі, барлық оқырман, эмоциялық сөздер, көркем теңеулер мен метафоралар. Сіздер өздеріңіз тауып жазып аласыздар. Мен тек жауаптарын айтамын. Және де бұл жерде стилі деп көрсетілген еді. Содан сіздер өздеріңіз көріп жазып аласыздар. Тақырыбы, стилі, мақсаты, аудиториясы, тілдік ерекшеліктері 4 түрлі жазып бердім. Енді осыны жазып алыңыздар. Енді бізде төртінші тапсырма. Төртінші тапсырмада айтылыпты: отаншыл болу дегенді қалай түсінесіңдер? Мәтінді басшылыққа алып жұбымен сұхбаттас депті. Отаншыл болу өз елін шын жүректен сүю, оның дамуына үлес қосу, туған жерін қорғау, тілін, салтын қадірлеу. Бесінші тапсырма: есімше тұлғалы етістіктерді тауып мағынасы мен қызметін анықта. Жауабы: жұмақ етер, істің нәтижесін білдіріп тұр, болжал мағынада, жасарған, қимылдың өткенін білдіріп анықтауыш қызметінде. Жақсылтауса, шартты мағынада, сүйер, болымсыз немесе болжалды қимылды білдіреді, анықтауыш қызметінде. Болғансын, себептілік мағынада, істеу қызметінде. Алтыншы тапсырма: отан, халық, туған жер туралы 5 нақыл сөз жазып мағынасын түсіндір. Отан оттан да ыстық, туған жердің қадірі бәрінен биік, туған жердің түтіні де тәтті, адам өз жерін әрқашан жақсы көреді. Отансыз адам ормансыз бұлбұл, елсіз адам өмір сүре алмайды. Елін сүйген ер болар, отанға адал адам нағыз батыр. Өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол. Өз жеріңде жүргенше ештеңе жетпейді. Жетінші тапсырма: батырдың патриотизмге берген бағасын негізге алып, отанды сүйетінімді қалай дәлелдеймін тақырыбында дискуссивті эссе жаз деп айтылыпты. Жауабы: мен отанымды сөзбен емес, іспен сүйгім келеді. Елге пайда тигізу, табиғатты қорғау, тәртіпті болу. Бұл да патриотизмнің белгісі. Отанды сүю, ата-ананы сыйлау, тіл мен дәстүрді сақтау. Егер әр адам өз ісін адал атқарса, сол нағыз отанды сүюдің көрінісі. Сегізінші тапсырма: отанды сүю отбасынан басталады тақырыбындағы шығарманың жоспарын құр. Жауабы: отан әр адамның жүрегіндегі ең қасиетті ұғым. Отанды сүю жай ғана сөз емес, ол адамның бойындағы ең асыл сезімдердің бірі. Нағыз отан сүюші адам өз елін мақтан тұтып, оның дамуына үлес қосуға тырысады. Бірақ бұл қасиет өзінен өзі қалыптаспайды. Ол ең алдымен отбасынан басталады. Бала дүниеге келгеннен бастап оның бойына сүйіспеншілікті, мейірімділікті, туған жерге деген құрметті ең алдымен ата-анасына сіңіреді. Әке мен ана баласына, үлкенге ізет, кішіге қамқор болуды, туған жерінің қадірін білуді үйретеді. Сол арқылы балада елге деген сүйіспеншілік сезімі қалыптасады. Отбасы кішкентай
кішкентай отан. Егер әр отбасыда бірлік, сүйіспеншілік, татулық болса, бүкіл елде де бейбіт өмір орнайды. Сондықтан отанға деген сүйіспеншілікті алдымен өз үйімізден, өз жүрегімізден бастауымыз керек. Осымен бітті, сау болыңыздар.